Вакцинациялау кабинеттерінде бақылау камерасы орнатылды. Номері 2-ші емхана басшылығы дәрігерлердің жұмысын осылай қадағаламақ. Індет өршіп тұрған шақта екпе алуға ынталы тұрғындар да көбейген. Карантин кезіндегі емхананың тыныс тіршілігін түсірілім тобы бақылап қайтты. Вакцина салдыратын адамдардың дені емханаға кешкілік уақытта барады. Күндізде иммундау шарасына қатысатындар, өзімен қоршаған орта қауіпсіздігіне жауапкершілікпен қарайтындар қатары баршылық. Әсіресе балалар мен жұмыс істейтін мамандар белсенді. Сондай жандардың бірі колледж қызметкері Сәния Қосмағанбетова. Ол қытайлық вакцинаны салдыруды жөн көрді. Я только что получила. Вакцинаның алғашқы компонентін салдырдым, жағдайым жақсы, колледжде жұмыс істеймін. Өзім денсаулығым оқушыларының амандығы үшін шешім қабылдап, саналы түрде келген жайым бар. Қала тұрғындарын екпе алуға шақырамын. Бәріміз вакцина салдырсақ, аурудың бетін қайтарамыз деп ойлаймын. Алғашында екпенің қажеттілігіне күмәнданған тұрғындардың күдігі сейілген сыңайлы, сейілетінде яқ жөні бар. Індеттің ілмегіне ілінбей, сақтанудың жолы осы болып тұр. Әрі екпе салдырамын деген жанға бірнеше вакцина қол жетімді. Таңдау тұрғындарда, ал ақ халатты абзал жандар тек вакцина салып қана қоймай, эпидахуалды жіті бақылап, статистика жүргізіп отыр. Дәрігерлердің дерегіне жүгінсек, жағдай мынадай. Так, на сегодняшний день городской поликлинике номер 2. Қазіргі уақытқа дейін номер 2-ші қалалық емханада 16200 адам вакцинаның бірінші компонентін алды. Ал екі компонентінде алғандар саны 13800. Емханамызда жеткілікті мөлшерде ресейлік Спутник V және қытайлық Синофарм компаниясы жасаған Veracel вакцинасы бар. Тұрғындардың көбі шілде айының соңы мен тамызда келді. Дегенмен қазірде екпе алушылар жеткілікті. Негізінен жұмыс уақыты аяқталған соң сағат кешкі 6 мен 8-дің арасында қатар көбейді. Тұрғындарды вакцина салдыруға шақырамын. Емханамыз демалыс күндерде жұмыс істейді. Емхана басшылары вакцинациялау жұмысын кезгелген уақытта мониторлардан бақылай алады. Себебі қалалық емхананың екпе кабинеттерінде бейне бақылау камерасы қосулы. Бұл да вакцинациялаудағы оң шешім дейді дәрігерлер. Мамандар екпе алуды бір ауыздан қолдаса да, халық пікірі үнемі бір жерден шықпаса анық. Тұрғындардың пікірін өз аузынан білдік. Вакцина алдық. Алдық, өзіміз үшін алдық. Вакцина алдым, барлығы жақсы. Қандай вакцина алдың? Спутник ва. Не алдым жаңағы. Спутник алдым. Получил. Нормально. Спутник V вакцинасын салдырдым. Жағдайым жақсы. Кері әсер болмады. Індеттен сақтанудың жолы вакцина деп ойлаймын. Вакцинациялау жалғаса бермек. Алдағы мереке күндері де емханалар жұмысын тоқтатпайды. Індеттен сақтаныңыз. Нұрбол Жауынбаев, Миржан Аманжолов, Ақтөбе телеарнасы.